Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, армысыздар. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің қаладағы 20-30 әскери бөлімінің 32 жастағы қызметкерінің басына оқ тиген. Науқастың жағдайы ауыр, қазір дәрігерлердің бақылауында. 8 ақпан күні оған нейрохирургтер 5 сағат бойы ота жасап, өлімнен арашалап қалды. Бүгінгі таңда жағдайы ауыр, өте ауыр. Бірақ есіне келді наркоздан кейін. Қойған сұраққа бастың иімен жауап береді. Қолқасына трахеостома салып қойдық, неге десеңіз, аузындағы жарақат оның деміне әсер етеді, кедергі болады. Неге десеңіз, тіл ісінеді, ұрт ісінеді. Қажетті емді қабылдап жатыр. 32 жастағы капитан Асхат Абдулфайызов ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің қаладағы номері 20-30 әскери бөлімінің қызметкері. Ол 8 ақпан күні таңертең жоспарлы атыс жаттығуларына дайындалып жатқан, кенеттен оқ атылып оның басына тиген. Науқас ауыр халде ауруханаға жеткізілген, қазір оқиғаның мән-жайы тексеріліп жатыр. Кейін нұсқалар бойынша офицер өзін-өзі абайсызда атып алуы мүмкін. Сарышұнақ аязға байланысты бүгін бастауыш сыныптарда сабақ болған жоқ. Оқушылардың 90% мектепке келмеген, бірақ жоғары сынып оқушыларына сабақ өткізілді. Ал синоптиктер алдағы 3 күнде күн қатты суытатынын ескертіп отыр. Тілші материалы. Нөмір 6 мектептің бастауыш сынып бөлмелері босап тұр. Таңертең оқитын балалар аязға байланысты сабаққа келмеген. 1-2 оқушыны ата-анасы алып кетті. Бірінші кезеңге 768 бала келу керек, бірақ бүгінгі ауа райының қолайсыздығына байланысты мектепте жалпы 23 бала ғана келіп отыр. Таңғы 8-ге дейінгі уақытта 33 градус төмен температура көрсетіп тұрғандықтан барлық балалар сол неге қарап, ауа райының төмендігіне қарап келмей отыр. 23 баланың бәрі жоғары сынып оқушылары. Мәселен, 8-ші сыныпта бүгін 8 оқушы отыр. Мұғалімдер келіп тұрған балаларды үйлеріне қайтармай сабақ өткізді. Бірақ өзгелері оқу бағдарламасынан қалмасын деп жаңа тақырыпқа көшкен жоқ. Мен барғым келді, бұл күнде мен аяз ештеңе қараған жоқпын, сабақ оқығым келді. Мектепте күнделікті қалмауға тырысам. Мектепке әрқашан келген ол жақсыз. Барлық апайлармен өзім сабағыңды білесің. Мектепке жақын тұрам. Таңертең аяздық болды, бірақ та мен сабақ оқу үшін осы мектепке келдім. Алыс тұрам, бірақ мектепке оқу үшін келдім. Бірақ қатты суық болса сабаққа келмеу керек негізі. Қала бойынша жағдай осы. Білім бөлімінің есеп бойынша Ақтөбедегі 64 мыңнан астам оқушының 90% бүгін сабаққа келген жоқ. Бүгінгі күні бастауыш класстарда түске дейінгі сабақтар болып жатқан жоқ. Сабақты тоқтату туралы мектеп басшылары хабарланды. Ал келген оқушыларды мектептер үйлеріне қайтарған жоқ, себебі ауа температурасы өте төмен. Егер де төмен кластың оқушылары келетін болса, ата-аналарына хабарлап, тек қана ата-аналарымен бірге үйлеріне қайтарылады. Аяз күшейген кездегі оқу тәртібі жөнінде мектеп директорларына ата-аналарға ескертілген. Ең алдымен жергілікті телеарнадағы ауа райы мәліметіне қарау керек. -25 градустан ауа температурасы төмен болған кезде және минутына 2 метр жылдамдықпен жел болған кезде бірінші және төртінші кластарда және минутына 2 метр секундына кешіресіздер. 2 метрден артық жел жылдамдығы болған кезде -27 градус ауа температурасында бірінші және тоғызыншы кластарда -30 градус 2 метр секунд желдің жылдамдығы болған жағдайда бірінші 11-ші кластарда сабақты тоқтату туралы қалалық білім бөлімінің бұйрығын шығардық. Қазгидромет орталығы бүгін алдағы 3 күнде күн қатты суытатынын хабарлады. Қазақстанға антициклонның ықпалынан арктикалық ауа ағымдары келе бастады. Сондықтан демалыс күндері республиканың батыс және солтүстік облыстарында суық болады. Ауа температурасы климаттық нормадан 5-10 градусқа төмендейді. Демек, ертеңде мектептерде сабақ тоқтауы мүмкін. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қоғамдық қабылдау бүгін қайта жалғасты. Түстен кейін барлық бөлім басшылары мен жауапты мамандар Тахауи Ахтанов атындағы драма театрға жиналды. Кеше коммуналдық мекемелерге қатысты сұрақ көп болғандықтан бүгін Ақбұлақ, Трансэнерго, Энергосистема, Трансгаз аймақ өз секілді бірнеше мекеменің жауапты мамандары шақырылған. Ал қала әкімінің орнына оның қос орынбасары қабылдау жүргізді. Тұрғындарды не мазалайды, тілшіміз біліп келді. Ахтанов театрының іші бүгін тағы да ығы-жығы. Халық көбіне жеке бас мәселесімен келген, көбі үй кезегін күтіп жүр. Баспана сұрап жүргендердің бәрі пәтер жалдап тұрады. Олар соңғы жылдары тегін пәтер жоқ екенін біліп, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен есепшот ашып қойған. Бір қиыны онсыз да аз еңбекақыны жалдамалы пәтерге төлеп, үйге ақша жинау керек. Көбі бұл қос жүкті қатар алып жүруге қауқарсыз. Түсіндірді, енді мына жылыстыроймен жинап жаңа ақшаңның жарты бөлігін жинауың керек, мысалы одна комнатный болсын, двух комнатный болсын, соны жинап жатырық. Енді содан кейін нұрлы жолға қатыса аласың, сол доход нені есептейді енді. А бұрын шот болмағанда тіптен оған тіпті жолатқанда жоқ жаңағы үйдің несін беріледі деп те айтқан жоқ, я берілмейді деп айтқан, әйтеуір очередтеміз әйтеуір. Енді сосын болмағасын жылыстыроны шот аштық, может шотпен де нелерімізге қарап берер деп енді осы жылы аштым. Қазір квартирада ай сайын демей ақ қойын, енді 6 ай сайын, 5 ай сайын квартиралар өзгереді ғой, біреу сататын болады үйін. Біреу жаңағы ақшамыз жетпейді, жер үйге кетесің, дачныйға да тұрасың. Тұрғаныма 11 жыл болды, сол Алдияровқа жазылып, постоян қалалық әкімге кіре алмай жүр едім ғой, сол бойынша келіп тұрмын. Баламен жүргенімен сол біраз жыл квартира жүрдік, неде жүрдік жүргенімізге. Қалалық тұрғын үй қорын есепке алу секторының меңгерушісі Жанаргүл Дүсекенова әр қоғамдық қабылдау сайын өзіне үлкен үміт артып келетін тұрғындарға бұл жолы да мемлекеттік бағдарламаларды түсіндірді. Үй алудың жалғы жолы есепшот ашып, ақша жинау. Ақтөбе қаласында 20 мыңдай астам кезектер бар. Бүгінгі түнде, бүгінгі күні көп деген азаматтар тұрғын мәселесіне келіп жатыр. Бұл кезектен үй беру сонымен қатар қандай Ақтөбе қаласында мемлекеттік бағдарламалар жүргізіліп жатыр, соның бойынша бүгінгі күні ақпарат беріп жатырмыз. Бүгін халықты қала әкімі Ілияс Испанов пен оның орынбасарлары Нағымжан Алдияров, Жұман Зейне қабылдады. Кезек көп, айтылар мәселе сан қилы. Жалғыз келгендер де ауылдың жанайқайын топ болып тағы еске салғандар да бар. Олар Вохыр мен Махамбет ауылының тұрғындары. Жылдағы неміз осылай есеп беру сайлау жөнінде келе береміз. Акт жекелендіру біздің мәселеміз келіп тұрған үйімізді. Земельный акттың сұрақтары уже 2 жыл, 3 жыл деп беріліп жатыр. Біз соны ұзартып берсе екен деген талаппен келіп жатырмыз. Иә. Қазір алған сайын сол актына 20 мыңнан 22 мыңнан солай үй көлеміне байланысты төлеп отырамыз. Біздің бірақ актымызды енді ұзартамыз деп айтпайды, я бізге үй береміз деп айтпайды. Біз не туда, не суда сияқтымыз, нейтральным болып жүрміз, былай қарасақ. Енді уже 18-17-тен бастап бәрі бітеді уже срогы нелердің. Сондықтан біз соны ұзартып или қалай бізге, или постоянныйға бізге акты берсін. 5 жыл бұрын Архимедтің уақытында бізге дейтін үй салынады, жер бөлінді Тургеневтен деді. А ол уәде жоқ. Біздерге осы сіздердің тұратын жерлерің экологический болмайды деп сөйлеген, ол ешқандай шешілген жоқ ол мәселе. Сол күйінде жабулы қазан жабулымен қалды, енді соны қуынып Сапарбаевқа бардық, ол кісі бізге үмітімізді үзгендей қылып ештеме берген жоқ. Біз жерге қарсымыз, өйткені бәрі халық өз жағдайларын дұрыстап, қазір коммуникацияларын жүргізіп, бәрін келістіріп алды. Енді біз қазір ол кредитке отырған халық қайыққа барамыз. Ал Ясный ауылының тұрғыны бүгін ғана өзгерген нөмірі 14-ші бағыттағы автобустың мәселесін жеткізді. Бұрын темір жол вокзалына дейін жететін қоғамдық көлік енді Жанқожа Батыр көшесімен жүретін болды. 41-ші резидент темір жолы өткелі 14-ші маршруттағы автобусымыз вокзал арқылы жүретін, темір жол вокзалы арқылы, себебі халықтың жартысы осы темір жол саласында істейтін еңбеккерлеріміз, жұмысшылар, солар ыңғайлы автобус соларда мініп түседі. Енді келіп қазір әкімшіліктің жол қатынастары бөлімі, транспорт бөлімі бұл вокзалға соқтырмай Жанқожа көшесімен тіке әрі қарай жүргізіп отыр. Бұл халық наразылығын тудырып отыр, себебі халық үйренген, вокзалдан түседі, вокзалда жұмысты әрі қарай жүріп кетеді. Сол енді міне халыққа бір келеңсіздік жағдай туып отыр. Осы мәселені айтып бүгін басшыларға телефонмен шыққанмын, олардың жауабы оларға автобус сыймайды деген бір сылтауды айтып отыр.
Қоғамдық қабылдаудың бір бұрышына қалалық мәслихат депутаттары жайғасқан. Бұл жолы сайлаушы мен депутаттың ойы бір жерден шықпай, әркім өз пікірінде қалды. Я не успокоен. Надо делать так, чтобы люди спокойные были, а не возбужденные. Бүгінгі қоғамдық қабылдауға коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері де шақырылған. Халық газ, су, жарық, жылуға қатысты сұрақтарын тікелей қоюға мүмкіндік алды. Қала әкімінің қорытынды есебі бүгін болуы тиіс еді. Қоғамдық қабылдауға келушілер саны көп болғандықтан есеп дүйсенбіге шегерілді. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Нұрақтөбе ауданында балабақша құрылысына арналған жер учаскесі 2 миллион 850 мың теңгеге сатылып кетті. Бәссауда бүгін қалалық әкімдікте өтті. Жалпы аумағы 8 гектар болатын 14 жер телімі аукционға шығарылды. Гүлвира Сетенованың материалы. Аукционның бірінші лотында қанағат тұрғын үй массивіндегі жер учаскесі саудаға түсті. 0,176 гектар жердің бастапқы бағасы 293 мың теңге. Үш адам таласып, сауданың құны өсіп, нәтижесінде жер телімі 1 миллион 520 мың теңгеге сатылып кетті. 1 миллион 520 мың теңге. Бірінші аты үш. Тағы сөз бар ма? 1 миллион 520 мың теңге 1. 1 миллион 520 мың теңге 2. Сұрыс бар ма? 1 миллион 520 мың теңге. Бүгінгі Бәссаудаға балабақша құрылысына арналған 14 учаске шығарылды. Жер телімдері бас 2, Қанағат, Нұрақтөбе, Заречный 3, Ақжар, 41-ші бекет аудандарында, Елек, Садовая, Пригородная, Нокин, Бекқұлбаба, Өрлеу, Украинка ауылдарында орналасқан. Бұлардың бәрінде балабақшаға сұраныс бар. Аукционға қатысушылардың бірі Асылбек Жұмабековке Өрлеу ауылынан жер керек. Росақпас қазіргі Өрлеуге сол жерден негізі балабақша ашып жатқанбыз. Жаңағы арендаға алып, солай жақында енді ашып жатқанбыз. Енді жер алып, енді салғымыз келеді. Үлкен балабақша, статусымен, бәрімен. Сондай ой бар енді. Сол үшін қатысып тұр аукционға. Елек ауылындағы жер арзанға сатылды. 250 мың теңге. Ал Нұрақтөбе ауданында бастапқы құны 1 миллион 515 мың теңге болған 1,112 гектар жер аукционда 5 миллион 850 мың теңгеге сатылды. 2 миллион 850 мың теңге 1. 2 миллион 850 мың теңге 2. Сұрыс бар ма? 2 миллион 850 мың теңге 3. Жердің көлемі 0,5 гектардан құрайды, 1 гектарға дейінгі көлемде үлкен. Бұл жерлерге сыйымдылығы 200 орындық, 350 орындық балабақшалар салуға мүмкіндік бар. Жер учаскелері жалға беріледі 3 жыл мерзімге. Ол жерді алғаннан кейін нысаналы мақсатына сәйкес пайдаланулары тиіс. Құрылыс жұмыстарын енді бұл ынталандырып отырмыз, осы биылдан бастау керек. Талаптар енді өзіміз енді қалай айтқанда әкімдік тарапынан қажетті жағдайларға байланысты көмектесуге біз енді әр уақытта дайынбыз. Қандай құжаттарын рәсімдеу сұрақтарына байланысты тағы да туындап жатқан. Енді қолдан келгенше бәрін көмектесіп тез арада шешуге қалай етеміз. Бүгін 14 жер учаскесінің 11-і сатылды. Бұдан қала бюджетіне 34 миллион теңге кіріс түсті. Қалған 3 жер телімі қосымша аукционға түседі. 15 ақпанға тағы бір бәссауда белгіленген. Онда демалыс базаларын салуға арналған 10 жер телімі сатылады. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Тұрақтандыру қорына сақталған көкөніс әлеуметтік дүкендерде біршама арзанға сатылып жатыр. Алайда олардың сапасы қандай? Бүгін арнайы комиссия мүшелері қойманы тексерді. Оған әлеуметтік желілердегі шағым себеп болған. Ыбырай Райымқұловтың репортажы. Тұрақтандыру қорының көкөніс қоймасында 25 адам жұмыс істейді. Таңғы 9-дан кешке дейін олар қоймадағы картоп, сәбіз және тағы да басқа көкөніс түрлерін іріктеп, таза өнімді қаламыздағы әлеуметтік сауда орындарына жібереді. Қойма меңгерушісінің орынбасары Степан Гайдардың айтуынша, сақтауға 2000 тоннадан астам картоп, 117 тонна қызылша және 125 тонна сәбіз әкелінген. Қоймамыз 3000 тонна өнімді сақтауға шақталған, биыл 2200 тонна көкөніс жеткізілді. Оның басым бөлігі картоп, қалған сәбіз 40 қабат қызылша және пияз. Талап бойынша картоп 3 градус, қалғандары 1-2 градус салқында сақталуы тиіс. Осы талаптар бізде толығымен орындалады. Дегенмен арагідік дүкен сөрелерінде сапасыз өнім кездесіп жатады. Мәселен, соңғы кезде әлеуметтік желілерде тұрақтандыру қорынан таратылатын көкөніс сапасына қатысты арыз шағымдар жиілеген. Осыған орай қала әкімі жанынан арнайы комиссия жасақталып, істің ақ-қарасын анықтау тапсырылды.
Бүгін аталған топ мүшелері көкөніс қоймасындағы өнімдердің сапасын тексерді. Қала әкімінің орынбасары бастаған комиссия құрамында атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері, қалалық мәслихат депутаттары және санитарлық дәрігерлер бар. Қойманы түгел аралап шыққан тексерушілер сақталу өнім сапасына сын айта алмады. Енді алдын ала өздеріңіз көріп отырғандай, оның сапасы қанағаттанарлық, яғни барлық нормаларға, талаптарға сай келеді. Әрмен қарай біздер мына қоймадан бөлек оның мына тұрақтандыру қорының сатылатын орындары, бұл әлеуметтік дүкендер және әлеуметтік павильондарды, соларды барып бірге қарайтын боламыз. Комиссия мүшелері қоймадағы картоп, сәбіздің сапасын жай көріп қана қоймай, оларды турап та қарады. Кемшілік таба алмады. Қойма мамандарының айтуынша, қазір олар сауда орындарына картопты 50 теңгеден береді. Ал сапасы өнімнің қайдан шыққаны беймәлім. Сондықтан арнайы комиссия мүшелері қоймадан шыға сала атпасын әлеуметтік сауда орындары мен табыс коммуналдық базарына бұрды. Тексеру нәтижесі олардың барлығын аралап шыққан соң ғана белгілі болмақ. Ыбырай Райымқұлов, Сергей Калашников, Тәулік. Аяқталғалы тұрған күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.